Мухаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің ғимаратында «Ұлы даланың ұлы перзент» атты елбасы туралы кітап жазып, қалам тербеген авторлардың бас қосу өтті. Бұл игілікті шара Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне орай ұйымдастырылды. Бұл жиында елбасы жайында кітап жазған авторлар көшбасшының көрегенділігімен еліне ем боп тараған ерен еңбегін ерліктеп дәріптеді. Әсіресе тәуелсіз мемлекет құруда елбасының атқарған тиянақты тірліктерін өскелең ұрпаққа үлгі болып қала бермек. Мұның барлығы көптеген ғылыми еңбектермен кітаптарда көркем және өнер шығармаларында көрініс тапқан. Яғни бала сұлтаннан дана сұлтанға айналған ұлы тұлғаның жастық шағы қарапайым жұмысшыдан ел бастаған көшбасшыға дейін қамтылған. Елбасының қызметін біз қыр сырын, оның арасында экономикалық саясат, халықаралық саясат, ішкі саясат, соған әртүрлі жан жақта қараймыз. Әрине сөз жоқ, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осында болып отқан реформалардың Қазақстандағы соның жетістерінің негізгі ұйымдастырушысы және тәуелсіз мемлекетті қалаушысы болып табылады. Тамыз айында Нұр Отан партиясының орталық ақпаратында елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың өмірі туралы «Құрыш тұлға» атты жаңа тарихи танды кітап көпшілікке таныстырылған болатын. Партия бастамасымен жарық көтерген туынды елбасының қайраткері ретінде қалыптасқан Теміртау Қарағанды кезеңін қамтиды. Кітап авторы Қазақстан Республикасының президент сыйлығының лауреаты, бұға дейін елбасының «Алтын бесік» атты еңбегімен танымал болған белгілі журналист жазушы Айтбай Сәулебек. Елбасымыздың туған күні қарсаңында үлкен «Құрыш тұлға» атты кітабым шықты. Бұл зерттеу кітап негізінде елбасы туралы, елбасының Теміртаудағы 17 жылдық өмірін, Қарағанды қаласындағы 2 жылдық өмірін, 19 жылдық өмірін алады. Отта шыныққан 19 жыл деп атауға болады. Бұл кітапты Нұр Отан партиясы шығарды. Нұр Отан партиясының біздің енді төраған өздеріңіз білесіздер, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, төрағамыздың бірінші орынбасары Мұхтар Абрарұлы, сол Абрарұлының қолдауымен, соғысының бастамасымен, соғысының көмегімен осы кітап жарыққа шықты. Жиын соңында облыс әкіміне елбасы жайлы кітаптар сыйға тартылды. Жиналған көпшілік қауым кітап авторларының елбасы жайлы естімеген қызықты деректерден хабардар болды. Меруерт Тоқмолдаева, Аймырза Кәленбаев, Ардақ Махатов, 77 News.